Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Алматыға барды. Алматылық жастар тұңғыш президентті әуежайдан қарсы алып, оның тәуелсіз Қазақстанның қалыптасу жолында атқарған еңбектері, жастарға жасаған игі бастамалары үшін алғыс білдірді. Әріптесім Алуа Махамбет жалғастырады. Алматы әуежайына жиналған 2000-ға жуық студент тұңғыш президенттің ұшағын тағатсыздана күтіп тұр. Себебі олардың көбі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен алғаш рет жүздеспекші. Жастар жылында Алматы студенттерімен кездескен Нұрсұлтан Әбішұлы жас ұрпақтың алдында тұрған ең басты міндет ел тәуелсіздігін нығайтып, экономикасын дамыту екенін тағы бір ескерді. Менің айтатыным, бақыттысыңдар. Мынандай Алматы сияқты керемет қалада оқып жатсыңдар, білім алып жатсыңдар. Бәріміздің отанымыз біреу, ол Қазақстан. Бәріміздің жеріміз біреу, ол қазақ елі, ұлы даламыз. Бәріміздің істейтін шаруамыз тәуелсіздікті сақтап қалу. Бәріміздің ойымыз бақыт, денсаулық. Баршаларыңызға шын жүрегімнен зор болашақ, үлкен денсаулық тілеймін. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасы арқылы осы жылдан бастап қалада білім гранттары 1,5 есеге өсіп 28 мыңға жетті. Сондай-ақ тұрмысы төмен отбасылардан шыққан үздік оқушылар мен студенттерге арнайы стипендия тағайындалды. Бізге қолдау көрсеткенін бәріміз білеміз. Себебі Нұрсұлтан Әбішұлы әр заман біздердің жастардың жанында болған, әр заман бізге қолдау көрсеткен. Оның дәлелі мысалы үшін гранттардың қалай бөлінетіні, немесе жыл сайын гранттардың санын көбейтіні. Бүгінгі күні Алматы қаласында, яғни жоғары оқу орындарында жатақхана мәселелері жақсы күйде шешіліп жатыр. Ол әр университеттерде жаңадан жатақхана салып жатыр. Жас отбасыларға льготты түрде несие беріліп жатыр. Ал рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қалада жастардың лофт орталығы жұмыс істеп, ескі кітапханалар қайта іске қосылды. Және де жастар арасындағы жұмыссыздық азайып, өтініш тастағандардың 91% еңбекпен қамтылды. Елбасына алғысым шексіз. Біз бейбіт қоғамда өмір сүріп отырмыз. 2019 жыл жастар жылы болып жарияланды. Бүгінгі таңда жастар көп мүмкіндікке ие болып отыр. Ипотекаға пәтер алу жеңілдеді. Білім гранттар көптеп бөлініп жатыр. Алматы қаласы, осы өздеріңіз білетінде, тәуелсіздіктің алтын бесігі, студенттер қаласы, осы жастарымызға деген әрдайым қамқорлығын, назарын бөлгеніне алғыс айту үшін бүгін жиналып отыр. Бұл тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев үшін күтпеген тосын кездесу болды. Бірақ жалындаған жастардың көтеріңгі көңіл күйін көрген ол, жастармен сөйлесіп, әнде шырқады. Кездесу соңында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы жастарға өз батасын беріп, оларға үлкен сенім артатынын айтты. Алуа Махамбет, Асқар Серғалиев, Эдуард Кон, қорытынды жаңалықтар Алматыдан.